Ассалаумағалейкум. Мынау алтын қоңызды ішкенде қандай әсер болады, қандай результат болады деп жатады. Оны ішкендерден сұрасаңыз, олар жақсылап айтып береді негізі. Менде көбісі номерлерін беріп жатамын. Кейінгі кездері номерімді бермеңдерші дейтіндер көбейіп кеткен соң, мен номерлерді беруді тоқтаттым. Негізінен алғашқы апта зәр арқылы тазалайды, қайта-қайта туалетке жүгіртіп деген сияқты. Бірінші апта солай, 5-9 күн аралығында алғашқы эрекция потенциалдар қосыла бастайды, жаңа процент көтеріліп, өздеріңіз байқайсыздар, жаңа қосылған кезде ғой бұл енді, сол кездері барлығы ойбай деп айтып жатады. Солай, және де мына жерге қазір үзіндісін қалдырып кетемін, мынау суықты инфекцияны қалай тазалап жатқандығын. Нұрқаділ, ассалаумағалейкум, қалай жағдай? Нұрқаділ, мен ана кеше екеу іштім, бүгін екеу іштім. Ал кеше екеу іштім, вообще неғылған жоқ, ауырған жоқ. Бәрі зор болды, күшті болды. Сосын түнде анандай әйеліммен жақындасқан кезде мә зор болды кәдімгідей. Осы видео сізге ұнаса, достарыңызға тарата жүріңіз және де көрсетілген номерге хабарласып алтын қоңызбен емделіңіз.